Шүкір етудің пайдасы. Шүкір етуден адам өміріне келер пайда көп. Ол адамға бақытты, рахат тұрмысты, тұрақтылықты, аманшылықты сыйлайды. Қанағатшылдық арқылы адам жүрегіне Аллаға деген иман тұрақтайды. Алланың әр нәрсеге өлшем қойғанына шын жүрекпен сенген кісі қолында түк болмаса да Алланың разылығы үшін барының бағасын біліп қанағат тұтады. Оның өмірі қай деңгейде өтсе де ол Аллаға разы болады. Алла оған разы болады. Мұхаммед ибн Уасих, Алла оған рахметсін, бір күні қатқан нан мен суды ішіп отырып, кім бұл нәрсеге қанағат етсе, ол ешкімге мұқтаж болмайды деген екен. Шүкір етудің тағы бір пайдасы. Мейірімді Алла шүкір еткен пендесіне берген нығметтерін арттырған үстіне арттыра береді. Яғни әр күніне тәубе етіп, Алланың бергеніне разылық танытқан пенделерге ризық ол ойламаған жерден келеді. Өміріне береке бітеді, тұрмысы түзеледі. Ғалымдар қанағат етуші өмірін әсемдейді, қиялдаушы тек қиялын ғана арттырады деген екен. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, өмірінде жетер-жетпес ризығы болып, соған қанағат еткен кісіге жәннаттағы туба ағашы нәсіп болады десе, тағы бір хадисінде кім мұсылман болып, ризығы жетер-жетпес болса да Алланың бергеніне қанағат тұтса, ол сөзсіз бақытқа кенеледі. Ал Алла тағаланың өзі қасиетті Құранда, егер иман келтіріп, Алланың бергеніне шүкіршілік қылсаңдар, Алла сендерді жазалап не қылмақшы? Алла шүкір еткендерді сый марапатына бөлеуші, бәрін білуші. Ниса сүресі 147 аят.